18 сағат 30 минут, эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы, студияда Фәнис Камал, хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Татар тілі мәжбүрі оқытылмайшақ. Татарский язык как государственный язык Республики Татарстан в рамках учебных планов в школах будет изучаться. Ни үшін Дәулет Советы татар тілін мәжбүрі оқытмауға тыныш қына ризалашты. Парламенттен Ойзар Шаймарданов. Мәктеп директора Вахитов районы прокуратурасы белән сутлашам. Написано, что была проверка. Проверки у нас не было. Павел Шмаков прокуратураның нинди тәләбе белән килешми. Утырыштан Гүзәл Әлимова. Өлешләп түләүчеләр үз фатирларына кайчан ия булыр? Кайчан да булса түгел, безнең Татарстанда срок 20 год включительно. Мәсәләгә ачыклыкны Нидә Хисамдинова кертергә тырышты. Яшел Узенның 4-5-тесінде пұшырақ суларына шестарту жайланмасы үші тұқтатылды. Вы представляете, что так вот канализация сливается тебе вот там под окна? Ишек шулай келіп шықты. Проблема на Ләйсән Забирова үйренді. Татар тілі дәулет тілі боларақ мәктеплерді қола, әмі мәжбүрі ұқытылмайыша қолға таба бары тек ата-аналар ризалығы білен ғана ұқыту планының иқтияри өлішіне кірешек. Бүгін дәулет советі яңадан тіл мәселесін қорады. Қолы қышанышылары тіл язмышы бойынша нинди қорар қабыл етті, әм олға таба үш планы нинди болашақ. Парламенттан Айзар Шаймарданов. Татарстан депутатлары тіл мәселесі бойынша енді үшінші тапқыр жиыла. Бірінші отырыш бір ай элек, 26 октябрьда ұзған еді. Ол уақытта ай бойы тіліні сақлау бойынша сағатлар бойы фикір алышып бәхәстәшкен депутатлар бойылысы бүгін мәселені 10-15 минутта ғына тынышқына хәл етті. Бұйылы бірнеде бәхәстлер де фикір алышуда болмады. Фәрит Мұхамәшин алдан ұғайтып қойды. Тіл мәселесін құйыртмасқа, әдепутатларға үстеме сұрау бермәске. Не открывая прений и не задавая вопросов, значит, принять подготовленный проект постановления. Сөзіне ісі прокурор алды. Илдус Нафығов күз башында мәктәплеріне тикшіру нәтижесін иғлан етті. Прокуратура республики. Прокуратура Рособорнадзор білен республикадағы барлық 1412 мәктепті де тикшіру өткерді. Рус тілі дәрісләрі саны федерал стандартларда қоралған дәрежеде түгеліді. Барлығы 3856 закон бұзу шырағы табылды. Көбесі енді түзетілді. Мағақадар депутатларының Илдус Нафығов һәм прокуратураға сұраулары көп болса да, бүгін индалар қалмады. Должен предостеречь горячий. Тілдерін оқыту мәселесі законда қошылған дәрежеге жеткірілгенде, матбуға шараларында да, социаль шілтерлерде де тәсірлі язмалар, шығышлар көп болды. Олдану кесетем, закон бұзушылар һәм экстремистик рухтағы шығышлар жауаплылыққа тартылашақ. Тынышқына ұзған шығыштан соң сөзіне Дәулет Совет рәйісі Фәрит Мұхамәдшин алды. Ол Мәскеу белән ұзған келішулерге нәтиже ясай. Найден общее понимание с коллегами из федерального министерства. Основным итогом проведения консультации стало то, что татарский язык как государственный язык Республики Татарстан в рамках учебных планов в школах будет изучаться. Ой бойы барған бәхәсләр дә қызып-қызып шығышлар ясаған депутатлар іші дә шуның белән тамам. Біз бір шикне узып кеттік. Бұл екі парламентлар сөйләшу генә түгел, кешенең урамға шығу қорқынышы да бар еді. Шуңа күрә бұл шырақта мұны ақларға мүмкін деп ойлаймын. Бұл үшін таңда қыз жұтырға керекмей. Мұнда специалистлар ғар іштерге тиеш. Шул рәвешле татар тілі дәулет тілі статусына ие, әмма мәжбүрі оқытылмаячак. Ул оқыту планының вариатив өлешендә һәм ата-ана ризалыгы белән йөрәтеләчәк. Димәк, аннан баш тартып та булачак дигән сүз. Алга таба нәрсә була, ансы бездән тора. Үзебез кулланмасак, үзебез сөйләшмәсәк татар тілендә, ватып җимереп булса да, кем ничек булдыра, шулай сөйләшергә кирәк. Балаларда үзләрендә бу теләк уятырга кирәк, һәм инде шул теләге уянган балаларга мәктәпләрдә белем бирү мөмкинлеге бар икән, димәк, татар телен өйрәнергә була дигән сүз. Әмма ләкин бу мәсьәләне әле болай гына туктатып калдырып булмый барыбер. Җәмәгатьчелек әле моның белән генә риза булмаячак, минемчә. Парламентта шушы телләр туган телләр буенча зур гына сөйләшү уздырырга җыенабыз, ул инде 2-нче елга булачак. 23 пункттан тұрған мәғариф министрлығына өзіміздің көз аллауыны жіберді. Өзіміздің деп түгір енді біздің комитетің түгіл, әміне түбеклерден келген көз аллауыларын жіберді. Қазір Татарстан мәғариф министрлығы татар тілін дәулет тілі етіп, ирікле рәвіште атнасына 2 сағат оқытуны ұйыштыруға тиіш болаша. Мен Темір Шаймиев сөзі білен айтсек, қазір ең мұхимы тіліне қызықлы ету һәм аңа жәлеп ете білу. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңағы сыркналы. Татар тілі дәулет тілі болып қала, әмі ерікілі рәуіште сойлана. Біз бүгін Қазан халқына мүрәжәғат еттік, һәм 2 сұрау бердік. Рус халқы татар тілін ихтияри рәуіште оқырға әзір мекен соң, олар мұны Татарстанда милләт ара тынышлықны сақлауының бір юлы деп саныма. Примите ли вы решение добровольно сейчас? Да, приму.
Считаете ли вы это важной мотивацией для сохранения добрососедских отношений в республике? Между русскими татарами имеется. Ну, я даже скорее не связываю это между хорошими отношениями между русскими татарами, а скорее потому, что я считаю, что мой ребенок, живя в Татарстане, должен знать татарский язык. Язык он нужен, знать мы его должны. Мы должны знать татарский язык в любом случае. Поэтому я только за татарский. Но у меня ребенок делает успехи как в русском, так и в татарском языке. Ну, конечно, мы, в принципе, живем в Татарстане, поэтому неплохо знать детям татарский язык. Тел мәселесі де судқа алып барып жеткіре. Башқаладағы Солнце мектебі директоры Павел Шымаков Уахитов районы прокуратурасы білен судлаша. Ол прокурор ұрын басарының ұқыту планын хәм расписанияны сұрату тәләбін законсыз деп тонаны сұрайы. Бүгін әлігі ішіне қори башладылар, әмі тәмамлы алмадылар не үшін икенін Гүзел Алимова шулқақта. Проверки не было. Кулда 21 октябрьда прокуратурадан алынган курсетме коридорда бир тиркем әтиенилер. Наш директор не один. Без әтиенилер директорның ялгыз түгел икәнлеген күрсәтергә килдек. Ул үзе һәм коллектив өчен генә йөрми, ә барыбызның да әтиенилернең балаларының да мәнфәгатен кайгырта. Утырышка хәтта югары сыйныф укучылары да килгән, башта кертергә теләмәсәләр дә соңрак бинага аларны да үткәрделәр. Мәктәп директоры октябрь башында бездә бернинди дә шу булмады ди күрсәтмә белән килешми һәнда укыту планын стандартка тәңгәлләштерү таләп ителә. Написано, что была проверка. Проверки у нас не было. То есть прокуратура нарушила. Анда акка кара белән безнең укыту планы каралды дип язылган. Аны беркем дә карамады. Тикшерү булды дигән, тикшерү дә булмады. Шуңа ул прокурор урынбасарының укыту планын һәм расписаниены таләп итүен законсыз дип саный. Җавап бирүче як бүген директорга юлланган күрсәтмәдә техник хата җибәрелүен таныды. Нет, по итогам анализа сайта. Еще раз говорю, по итогам анализа сайта мы не истребовали у школы никакие документы. Мәктәп бюджет учреждениесы укыту планын һәм расписаниены таләп итәргә без хаклы, ди прокурор урынбасары. Я выносила требования на основании имеющих документов. Мин барысында кулда булган документлар нигезендә таләп иттем. Барысы да законлы, әмма директор безгә укыту планын һәм расписаниены һаман тапшырмады. Бүген судья ике якның да аңлатмаларын тыңлады, тик карар әлегә юк. Суд утырышы 6 декабрьгә күчерелде. Шуңа да карамастан укучылар коридорда директорларын алкышлар белән каршылый. Гүзәл Әлимова, Ренат Сафин, Яңа Ғасыр каналы. Бүгін Дәүләт Советы сессиясендә депутатлар республика бюджетын қорады келесі ел проектына 200 түзетмә кертілді. Бұл салым қануны һәм федераль үзәктән килүче өстәмә акчалар белән бәйле. Татарстан бюджетында төп иғтибар социаль тормаққа юнәлдерелгән. Аның кереме 202 миллиард, шығымнары 205 миллиард сумны тәшкил итәчәк. Документны депутатлар бір тауыштан хуплады. Бүгін Татарстан президенті Рустам Миннеханов Лондонда Россия-Британия шілікілі форумында қотнашты. Шыраның мақсаты иллер арасында иқтисады мүнесіпетлеріні өстіру. Россияның төп инновацион түбәгі боларақ Татарстан білен Британия арасында табар әйләніші жайға салынған енді. Мұннан соң қызметташлікіне қойсы юнәлішлерді нығыты болашағы қоқында алдағы материалда. Лондонда Россия-Британия бизнес-форумы 3-й ел рәттән уза. Мақсаты икорада иқтисады хезмәттәшлекне нығыту. Форумны Бөйік-Британия королеге принцы Майкл Кенски шәхсән ачты. Ике ел арасында сәүдә, иқтисады, мәдәни мөнәсәбәтләрнең үсеше айрым иғтибарға лайық. Бу бик уңай күренеш. Россиянең үсеш алган төбәге буларак Татарстан белән Бөйік-Британия күптәнге партнерлар. Әйтик, Татарстан Британиягә нефть, нефть продуктлары, пластмасса, каучук чыгара. Ә аннан җиһазлар, сәнәгать товарлары алдынгы технологияләр кабул итә. Республика Татарстан один из ведущих промышленно развитых регионов нашей страны. Могла бы заинтересовать британский бизнес своими возможностями в таких областях энергетика, нефтехимия, автомобилестроение, автокомпоненты, машиностроение и самолетостроение. Инвестицияләрне җәлеп итәр өчен Татарстанда шартлар бар. Ул Алабуга махсус икътисади зонасы, Иннополис, Химград. Әлеге мәйданчыкларда эш башлап җибәрү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Өстәвенә резидентлар ташламалы салымнан файдалана ала. Киләсе 10 елда республика икътисады өчен хәлиткеч проектларында санады президент. Камский инновационный территориальный производственный кластер. Инакам, который будет точкой роста для республики в ближайшие 10 лет. Но основное направление это, конечно же, нефтепереработка, нефтехимия, продукт. Форум кысаларында Россия делегациясы Беринг Восток фармацевтик компаниясы җитәкчелеге белән очрашты. Аның нәтиҗәсе буларак компания белән Татарстанның инвестицион үсеш агентлыгы арасында меморандумга кул куелды. Ә Британия делегациясенең Татарстанга визиты киләсе елның җәендә планлаштырыла. Фәрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы.
Тиз юрешлі поездлар цифрлы платформа пассажирлар үшін оңай шортлары бұл Россия транспорт тормағының келешеген. Аның нишік тұрмышқа ұшырға. Бұл қоқта бүгін темір юлшындыларының үшінші құрылтайында Мәскеуде сөйлештілер. Анда транспорт компанияларынан, фәнни текшерін ұйышмаларынан 300-дан артық делегат қатынаса. Съезға Россия президенті Владимир Путин да келді. Ел басшылығы транспортшыларға нендей бұрыштар қоясын ұшырады. Хабарчымыз Нияз Рахман да ішледі. Сөз Ниязға. Россия темирил тормоза кызматкерлары курултайы соңғы тапқыр мыннан 6 йыл элек узған еді. Мұнысы инде үшінші шундай шара. Берегі елден түрлі пішмақларынан барлығы 3000-дан артық кызматкер жылы. Олар арасында Дәулетхан транспорт тормағында кызмат етуші компания уәкілдер. Үш шығышында Россия темирилары ұйышмасы жетекшісі Олег Белозеров соңғы курултайдан соң тормақ шақты йолға кетті деп білдірді. Шул есептен Қазанда узған универсиада һәм конфедерациялар кубогы ярышларында пассажирлар йортына ул мисал итеп китерді. Мұнан тыш шарада Мәскеу Қазан тез йөрешлі магистралін алдағы елларда мүхим проектларының бірсі боларақ отадылар. Шараға есе көтмегенде Россия президенті Владимир Путин келді. Россия темирел қызметкерлерін ол 180 елдік юбилейлары білен құтылады, хам бұ тормақның ил үшін мүхим болғанын белгілеп өтті. Наша страна одна из крупнейших в мире по протяженности железных дорог и занимает первое место в мире по длине электрифицированных трасс. По железным дорогам перевозится 45% грузов. В среднем каждый житель России пользуется поездами 8 раз в год. РЖД сегодня ведущая сервисная компания России, которая конкурирует и за мировые грузопотоки. Құрылтай ісі өзі резолюция қабылдауы білен тамамланды. Берді ісі 2050 жылға қадар болған планлар хам проектларыны құпладылар хам ростадылар. Шонысын айтырға керек, енді бұл уақытқа қадар Россияда өзі үйретірген поездарға қадар барлыққа келерге тиіш. Бүгін Яшыл өзеннің суд приставлары районның бір елі 4-5-тесін канализация тұрбасынан үзді табиғатны соқлау законы өтелмеу себепті құрылма үшін тұқтатуына суд талап еті. Үшінда кеші старту системасы мұның қадар қолыққа қызмет көрсеті бітірі олмай хам, пүшірі қолдықлар тұп тұры елғаға оға. Бесті қолқына қазір нешілерге қоласын бұ қақта тұлыра Қалайсан Сабирова. Приставлар кіні сағаты білен келді бісте башында сабан той қадар халық. 5 сентября ему было вручено постановление о возбуждении. 5 сентябрьда идара компаниясы жетекшісіне суд қорарын өттәу турында документ апшырылды. 5 күн ішінде елғаға пішырақ оғызу тұқтатыларға тиеш еді. Вы представляете, что это такое? Канализация сливается тебе вот прям под окна. Ореховкада биология кырылма 2008 жылда тезілі. 7 ел өткәш ұлы шлеме башлы канализация шестартылмы, қолдықлар якындағы елғаға ғызыла. Зиян 3 миллион сумнан артқан. Был выявлен факт сброса сточных вод из канализационного... Пышырақ суларынан бір өліше шестарту жайланмасы аша озмы. Шестартылған суларда да көрсеткішлер нормада түгіл. Материалар текшіру комитетіна тапшырылды. Идара компаниясының әлекі жетекшісіне қората, жинаят іші қозғатылу мәселесі қорала. Шестарту жайланмасына пышырақ сулар 4-5-теден келе бұл 500-ләп ерт, әмі ол мұнды күлемге есепленмеген. Бестелерді тізіген Унистрой компаниясы шестарту жайланмасының 2008 жылда Ореховқы идара компаниясына берілуін, әм объектінің топшырылғанда дәулет экспертизесі ұзуын хабар еті. Вообще здесь должны быть стоки нормы. Мұнда сулар болық өршетірлік шиста болырға тиеш, исін сізәсізмі тұрлықта түгілбейді. Жайланма 200 кубометр сұйықлық үшкәртуге есепленген, әкулемнер бірме-бір ортқан, бұландағы икенші шистартқышта йоқ. Вот тут вот труба проходит, и в нее врезаться. Мұнда яқында тағын бір канализация трубасы оза біздің шистарту жайланмасын шуңа тұташтырға тәғдім етебіз. Резалық берселер, халық финанслауда қатнашырға әзір. Трубаларына бүгін ізділер. Әліге канализация запас резервуарға алғызылашақ. Администрация, то есть, должна на себя взять это обязанность. Жерлі хакимет пішірақ суларына шығаруына ұйыштырға тиеш. Башқарма органларының жауаплылығы бұл. Бұл шырақта пішірақ су жерісілігіне оғашақ екен, хакимет жауап берешек. Татарстан хүкіметі қорары білен безімянны елғасын шестарту үшін үші түркім тізілді. Яшыл өзен районына Ләйсан Сабирова, Игорь Романов, Яңғасыр каналы. Татарстанда 5000-дан артық кіші фатир үшін үлішіліп, ақша кіртіп, алданушылар есімлігінде халық баршылы хәм бұл мәселені шешу юлында әзілі. Сұраулар ғадетте Татарстанның түзіліш, архитектура хәм тұраққамнал хұжалық министрлігіна юллана. Ләкен қойсы мәселені кім шешешегі, барлық вәқалетлер көптен закон негізінде енді бөлінген бейді. Кіші муниципалитет министрлік орасында, түзіліш министрлігі ісі контролді тұтушы органғына. Дина Хасамеддинова әлігі мәселеге ашықлық кіртірге тырышты. Олина Ғатаулина бір бүлмәлі фатирын 12 ел күткен. Читаев урамында 2005 елда ұқтызілі башлаған ертті әлі неше падрәтші ешмал машына түзіліш тұқтатыла. Шылайда көптен түгіл құланылышқа тапшырыла.
Читаев урамындағы 42-ші айыртында барлығы 128 фатер, шының 98-ден ілішлеп түләушілер күткен. Бұл ерт 2017 елда тапшырылшы 4 проблемалы ертларының бірсі. Татарстан бойынша әлі тағын 31 проблемалы ерт, аларыны күтуші 5000-ден артық ілішлеп түләуші қала. Халық біршілі барлық дәғуаларыны Татарстан Цілеш Министерлығына яудыр. Ләкин 2007 елының 27 декабрінен ілішлеп түләуші халық мәселелері жерлі муниципал шахар жетекшілігі қорамағында. Ә министерлық бұл үшлеріні контролда тұта. Біздің министрой ол үшіне алып бара, біз бір қайда кетмедік. Другой дело, что непосредственно кішілер білен жерлерде шоу әлекаларда сергетеш ұпаламшы органдар. Соқолы цілішке үйленген ертлар мәселесін бірнеше алым білен шешелер дәулет көпмедір көлемді оқша бұля, инвесторлар үзілей, түзуші ішмаларға аукцион жер участоклары арендыға беріле. Борсында муниципалитетлар халите, әлішлеп түләушілерінің құқықларын еқлаушы фонд үшілей, ләкен әліге файда йоқ. Бұл мүмкінді ол дұшылыра пака болуша ете алмын, потому шы алмын керек законодательный нормативный права актылар түзілуі. Ол актылар бұл мүмкінді разрабатывается и проходится согласованияларына правительствам. Ел ахырына қадар тағын 4 ерт қолланылышқа тапшырылырға тиеш Қазандағы симфония, МЧС, молодежный трак комплекслары, һәм Баулыдағы Зиновьев урамындағы ерт әзір диярлік. Татарстанда 2020 елға қадар проблемалы объектлар білен мәселе шешілі бітірге тиеш. Дина Ихсамдинова, Ильшат Мұхаметов, Йоңауға сыр каналы. Үш күн рухи киеринкілік астында бүгін WorldSkills түбек чемпионатында қотнашушылар өз ішіне нәтижеде осы 800 еш білгеш 91 компетенции бойынша күшін ашты. Бұл минутларда ісі Қазанда ярышларына ябалар, әр қотнашушы физик хәм психологик яқтан сыналды, ауырлықларына жинергеде үйренді. Чемпионат барышында қиындықларға берішмес үшін нинди сифатлар болырға тиеш? Ярышларда оңышқа ерішкен еш білгештерден қойбір сырларыны хабаршыбыз Чулпан Қасымова білішті. Самар өлкесінен келген Данил Залаев зәрқанши хынарын үзләштірі. Дүния матурлығын көз алып, аны зәрқан шләнмәләріні түшірге ярата ол. Чемпионта қотнашып та өзінің сәләтін көрсәтірге, күшін сынап қарарға тілей. Жеңіл түгіл әлбәтті. Формасыз метал кесегін игеп, ұшылап хам үртіп ябыштырып, көз яуын оларлық бізәну әйбірін кетіріп шығару үшін жиді қот терінгін шығаруға керек. Я люблю рисовать, заниматься творчеством. Мен кішкенеден рәсім ясарға яратам. Шуңа зәрқан әсерлері менің жатымды түрлендірге ярдәм ете. Матурлықны көре білгендегіне матурлық тудырға мүмкін, дейді Данил. Қой уақыт мұның үшін ойлар керек. Чемпионатта санаулы сағатлар ғана беріле. Мұнда енді қатнашушыдан бір уақытта физикта, рухи күшті талап етіле. Әлігі бәйгеде қатнашушылар үстел янында 10-15 сағат уздырға мүмкін. Бик орла диялар. Шуның үстіне чемпионатының қатқи қағидалары бар. Сені күзетіп тұрушы неше пар көз болғанда қаушамасқа да керек бейді. Шуңа да олар ярышларға қадар тренингларда қатнаша. Мұндай ауырлық білән бұйыл Никита Степин көзге көз ұшыраша. Ләкен зұр сынауларға берішмей, Абу-Дабида WorldSkills бойынша ұзған дүния чемпионатында алтын медальны қолдан ұшқындырмай. Әтібәк чемпионатына қазір эксперт боларақ шақырылған. Морально мне было немножко тяжело. Чемпионатта рухи ауырлық хүкім сірі. Қатнашушыларының һәр берсі күшлі. Тикшерушілер, экспертлар сенің қолларың артыңнан күзәте. Һәр адамыңны тикшере. Гіл бір түрлі халетті әгін атырып, орысын, ел еткен арада, мен физик үнігілерінен шығырләндім. Керінкіліктен орнырға спорт ертем етті деп іске алын еткетім. Считаю, что для этого нужно... Отнашушыларына чемпионатта кішілер орасында шын барлықтағы көбік әзірлерге керек. Олар тері яқта әр уақыт кімдір барлығына иеленірге тиеш. Бұ рухи керінкіліктен орыны үшін бірден бір шара деп ойлем мен. Татарстанда үш күн дәвам еткен түбек чемпионатына ембақ ясалды. Жеңушілер келесі елға Сахалинда ұзашақ милли чемпионатқа юлламалы. Шолпан Қасымова, Ренат Сайфин, Яңаға сыр каналы. Бүгін Мәулид бейрәме бұңайдан дини шара бұйыл бірінші топқыр Бұлғар Ислам Академиясында өте зор тантанаға ертеден өкі жиыла башладылар. Яқын тирәдәңіне түгіл Коми, Байкал, Орияғыннан да қонақлар бар. Бұ айда Аллах тағала бар ғалемлерге рәхмет болара кішіліктің үстінлігін һәм мақтаулы сыйфатларын өзіне туплаған соңғы пайғамбарын дүнияға бере. Мәулид Рабиғил әуел айының 12-ші күніне тұру келе шул оңайдан Татарстанның барлық мәшітлерінде пайғамбарыбыз турында вағаздар оқыла, мұсылмандар үйлерінде дини мәжілістер өткере һәм мұқтажларға да ярдәм ете. Әлігі сағат кәмінә шулары де оңышлар сізге һәм Яңаға сыр каналында ғана қалығыз. Милли музыка беребезендә битараф қалдырмағанын сез инде яхшы беләсез. 9 декабрь кичендә Пирамида концертлар залында Болгар радиосының Алтын Йылдыз милли музыкаль премия тапшыру тантанасында бергә булыйк.
Ришат Тохватуллин, Йома концерт программасы, 4 декабрь Абдулина, 5 Шорлап, 6 Оренбург, 7 Орск, 8 Тоцкая, Эм Купсонлы томошачылар сұрау бойынша үстеме концертлар. 13 декабрь Озан Уникс, 14 Уфа, Ешлер мәдәният сарайы. Ни үшін бәрекәтле маркасы? Шенги ол тәмле. Шын, натураль. Димәк файдалы. Кыйммәтте түгел. Тәмле, файдалы, орзанлы, бәрекәтле сүт һәм сүт ризыклары. Һәр кем өчен сайлау бәхете. Татарстанның атказынган артисты Филюс Кахиров өр-яңа концерт программасы белән Мәскәүдә. Яңа формат, яңа җырлар. 3 декабрь Music Hall концерт залында. В Мебельграде большая распродажа. Скидки на 100% мебели. В поисках выгодного предложения ипотеки вы обходите много адресов. Заоблачное, высокое, среднее, рыночное. Но если вы ищете низкую ставку, запишите. Выгодная. Банк Аверс. Доступная ипотека здесь. В магазинах «Идеал» новая коллекция обувь из натуральной кожи от европейских производителей. Идеальное предложение для тех, кто ценит качество и комфорт. В магазинах низких цен «Победа» Республики Татарстан. Тушка цыпленка охлажденная. 87 рублей за килограмм. Майонез «Провансаль» «Ряба» 65 рублей. С 30 ноября по 6 декабря. В магазинах низких цен «Победа». Избавиться от привычки сложно? Тогда просто поменяйте. Поменяйте вредные привычки на полезные. Сохраните свою жизнь. Минздрав Республики Татарстан. Деревенское мясо птицы и субпродукты «Васиного Казань». Деревенский бройлер 140 рублей килограмм, деревенский гусь 250, деревенская индейка 220, деревенская утка 180 рублей за килограмм. Республиканский конкурс красоты материнства и семьи «Нечкабель» приглашает на праздник, посвященный Дню Матери. 13 простых и прекрасных семейных историй о вечных ценностях жизни, материнства, любви и добра на финале 13-го конкурса «Нечкабель». 30 ноября. КРК «Пирамида». Генеральный информационный партнер – телерадиокомпания «Новый век». Генеральный радиопартнер – «Ретро-ФМ». Сәлмесіз, құрметті телевизор қараушылар, эфирді хауа тұрышы шығырылышы. Келесі тәулікті хауа шартлары біраз өзгәрі, толырақ қысқағына мәғлюметтен сың. Хауа тұрышы шығырылышының иғанешесі жиылмалы жиқас ясаушы Данил Мастер. Дез арада орзанда егі түрлі корпусы жиқас сізді мүлшемдер бойынша. ДМ-е біл паролен әйтсегіз, ош бөлмесіне 25% тошлама. Данил Мастер, Қазан шәһәрі бастан, Юрама, 25-ші үй. Телефон 2-167-166. Әхәзір енді хауа тұрышына көшейік. Яндекс погода мәғлүмәті бойынша ертеге күн якын шығышта қар яуы күтілі. Жел күн яқтан талғын. Республикабызда түнгі сағаттарда температура -8 градусқа қадар түші. Күндіз температура шулай минус оқлана. Дүнгі күн шығышта да суық болашақ. Татарстанның дүнияға әкірже Мензеле Менделеевскида күндізгі сағаттарда біраз қар яуыр дейіп күтілі. Түнлі -8, күндіз -4 градус. Жұмға күні де хауа шартлары әлі өзгермей, шулайда қойбір районарда күн ояз болашақ. Әйртегі түнія күн батыш, орша көкмара болтайшта еуін түшімдер кеме температура біраз түші. Күнія күн батыш, бұлғар бұа шіпірәліде бұлытлы хауа, ұрыны білен біраз қор елашақ. Түнлі -6, күндіз 3 градус салғын. Татарстанның өзек районары Шиістай, Нұрлат, Ақсубайны да қор бұлыты ұрап өтмей. Температураға келгенде, түнлі 8 градусқа қадар салғын, күндіз енді -2 градус. Орамда хауа тұрышы біз тілегенше болмаса да, хар ішілеген іші біз яқшы нәтижелерген алып келсін. Шулай ұқсызғы иқтибарығызға тоғын бір файдалы мәғлімет. Хауа тұрышы шоғарылышының иғанешесі ошақ акционерлік жамғияты Марбия Фарм. Грип хан солқын тию кәйфігізді чүрмәсін. Грип афулі ярдам етер. Грип афлю. При насморке, лихорадке, ознобе. Грип афлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Грип афлю. Умеренная цена.
Келесі тәулікті бош қалабыз Қозанда қор яуашап. Түнлі 5-тен 7 градусқа қадар салқын, күндіз минус 4 градус, күн яқын шығыштан талғын жел. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 768 миллиметрін тәшкелейді. Хауаның дымлылығы юғары 89%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы күтілі, сәлеметлігізін сақлағыз. Бүгінге хауа тұрышы тұрында мінешілар, сізнің білен мен Лейсен Шарифуллин едім. Есен емен болығыз.